Бүгін 25 июнь 2023 жыл. Тақтай келіп жатса, состояние идеально, полуобрезной, полуобрезной, почти обрезной бірдей. Тап-таза. Ассаламу алейкум. Это куда? В интернет. Дагестан. Свердловскінің, Алапаевскінің соснасы, сосна зеленка. Идеальный болады бұлардың состояниесі. Размері барлығы. 11, 14 дейтін размерлер вообще болмайды бұларда. Таза 12, 15, 18, 20, 22, 25 дейтін размерлер. Толщинасы 4,5-дық түгел таза. Состояние идеальный. Сосна зеленка. Мына екінші фура түсіріліп жатқан. 25 таза, 70 штук, стропила 100 штук, 5 куб тақтай, екі брусымен кетті. Полуобрезной тақтай 15-тік, кубасы 65 мың теңгеден, состояние жақсы міне. Стропила, сосна, зеленка. 15-ке 4. 15-ке 4. Состояние идеально міне. 400 штук ұзарға тиіп жатыр қазір. 179. Назымның биіктігі 20. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 биіктігі. Былайынан 15 қатар бар. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 қатар. 300 болады, сосын үстіне 6 6-дан шығарып жібереді тағы. Қазір видеосын жіберемін. Алзы міне кетті. Мынау 20 биіктігі. Биіктігі 20, былай ширинасы 19 сантиметр. 19 сантиметр деп 19 ряд 20-ға. 380 болады, сосын үстінде ана 10, 20, 30, 40, 50, 60 үстінде тұр міне. 5-5-тен. Общий 440 тақтай, 440 тақтай, 400 400 стропила. Сколько?